Семей қаласында 25 қазан Республика күніне орай Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Абай облысы мешіттері өкілдерінің ұйымдастыруымен тазалық иманнан атты сенбілік іс-шарасы өтті. Сенбілік жұмыстары Семей қаласының барлық аймақтарында, сондай-ақ Знаменка және Алматы тас жолдарында орналасқан зират аумағында да жүргізілді. Атаулы шеруде Семей қаласының мешіт жамағаттары мен еріктілер тазалық жұмыстарын жүргізді. Бүгінгі сенбілік іс-шарамыз ол 25 қазан Республика күніне орай жалпы тазалық иманнан атты сенбілік іс-шара. Бұл Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Абай облысы мешіттерінің ұйымдастыруымен облыс деңгейінде өтіп жатыр. Тек қана Семей қаласында емес. Бұл сенбіліктің аясында мешіт аулалары және де зираттар, жергілікті зираттар тазаланып, қоршалу деген сияқты шаралар жүріп жатыр. Енді Семей қаласы бойынша бізде ең үлкен зират ол осы Знаменка тас жолындағы және Алматы тас жолындағы зират болып табылады. Бұл жерде таңғы 9-дан қазіргі уақытқа дейін көптеген мешіт жамағаттары, еріктілер тазалық жұмыстарын жүргізіп, біраз қоғамдық тазалыққа өздерін қосты. Бұл шара бізде жылда кем дегенде 2 рет 3 рет өтіп тұрады. Алматы және Знаменка тас жолдарында орналасқан зираттар аумағында жүргізілген соңғы күзгі тазалық жұмыстары барысында Абай облысының бас имамы Асқар Әбітайұлы қазіргі қалың жұртшылық арасындағы басты мәселені атап өтті. Қазір бізде өзекті мәселе болып тұрған бір проблема бар. Ол Семей қаласының зираттарының шектен тыс толып кетуі. Бұл өте қазіргі проблема болып тұр. Халық мәжбүрлі жағдайда арнайы бөлінген жолдарға жерленбеу керек жерлерге жерлеп жатыр. Оны да түсінуге болады, бірақ қанша дегенде бұл болашақта біз бұл проблеманы шешуіміз керек. Біз өз тарапымыздан жергілікті мәслихатқа, қоғамдық кеңес мүшелеріне бұл мәселені хатпен дауысшыға жеткіздік. Жалпы болашақта бізге Семей халқы тұрғындарына, енді өмір бар жерде өлім бар, жаңа жер бөліну, жер телімі бөліну керек. Әйтпесе бұл қанша тазаласақ та, қанша ретке келтірсек те, ол шетінен тыс болып кеткендіктен тәртіп болмайды. Қазіргі кезде қаламыздағы жерлеу орындарының ластануы және зират тұрғызу кезеңінде тәртіпке сай болмауы қалың жұртшылық арасындағы өзекті мәселелердің бірі. Дәл осы себеппен барлық қала аумағындағы зират жасайтын орындарда арнайы ескерту тақталары орнатылуда. Сондай-ақ Абай облысының бас имамы қабірлер тапталып, аяқ асты болмау үшін халықты қоғамдық мәміле жасап, жерлеу орындарындағы тәртіпті сақтауға шақырды. Темірлан Рысбек, Әлібек Қаусбеков, Арлан Исаков, ТВК, Алтарнасы.